Балаға деген ықыласын санаға салып байқайын. Туғаныңда қуанған, дүние малың боланған, аман болсын балам деп Алладан медет сұранған. Жәрдеміңе жараған, қабағыңа қараған, жолаушы болып кеткенде сағынып келген даладан. Мұнасыбатқа міндірген, жарасар киім кидірген, қарны ашар деп кәбәк боп қасыңа тамақ үйдірген. Иығына міндірген, жерге қимай қоярға етегіне сүйдірген. Ал көзекі тамырын әуелден Құдай үйдірген, мектепке бермей жасында танытып құбыла білдірген. Жыласаң көңілі жүдеген, қуансаң тасып өдеген, көркіңе көңілі сыпалладан өмір тілеген. Әкенде құбыла қамқорың, табылмас мына дүниеден. Мейірбаның ей жан әке, әкеңді өлмес болсай шай, қасірет болып көңілге қапада келмес болсай шай. Әкенің қадірін ұл мен қыз тіріде кезде білсей шай. Ай, 9 ай, 10 күн көтерген, мехнат тартқан төтеннен еңбегіңде етілген қадірін оның білмесін. Қызметінде жүрмесін, арамыз алым болған, ұрғаны Құдай жеттің. Жақсылық қылған піріңе, жамандық қылсаң түріде, жазаңды Алла тартқызар, орын жоқ жаннат мекеннен. Ай, аузыңа сүт емізген, шайнап тамақ жегізген, осы бір жарық дүниеге себепкер болып келгізген. Құйрық шайнап баймай берген, құндақтап жерде жай берген, оның қылған қызметін түнменен жұлдызай көрген. Анаңдай ғазиз мейірбан табылар саған қай жерден. Ыңылдап даусың шыққанда шықпаған жырақ қасыңнан, күйзеліп жаны ашыған ай қараңғыда жыласаң, таныған көрмей даусыңнан. Мейіріңді суға қандырған мехірбан бар ма осыдан, Алла пайғамбардан соң күл жақын ей досыңнан. Қияметке кеткенше, өлшеулі өмір өткенше, көбелектей айналып паруана болған басыңнан. Аяғы деген сарылтқан, ернің емшек дарытқан, қарныңа қорек барылтқан, беліңе батып бұлғансаң, желкенбей жуып арылтқан. Мұздайда бесік таянған, жыласаң шошып оянған. Анаңдай қамқор бар мекен, жаныңа жақын саянған, оның қызметісінен не болар жаным аянған. Аялды күні айналып болытты күні бұрылған, жас нәресте күніңді қайрылып келген қырына. Ыстық пенен суыққа перзенті үшін ұрынған, дүниеде Құдай жаратқан, мехірбан қылып бұрына. Тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жібіткен, ыңылдап жақып ауырсаң, жарым жасың кеметкен. Айналайын ай дегені жан жүйеңді еріткен, бұл бейопа жалғанда анаңда өлмес болсай шай. Анасы кетіп қасіреттім, далада көрмес болсай шай. Жер жүрек болып артыңда, қалада көрмес болсай шай. Қапа болып көңілім, Аллада көрмес болсай шай. Әр перзентті Құдайым жетімде қылмас болсай шай. Ананың қадірін ұл мен күз Тіріде кезде білсей шай.
бір күн келер үнсіз ғана сөнгендер. Кеше күлген мына жалған өмірде бүгін топырақ жамылып та көмгендер. Көтерілдің мансабаттақ бағыңмен, бірақ бәрі қалмай ма екен жаң боп. Бір уыс жер бұйырғанды басыңа, не кетеді алтын сарай малың боп. Талай адам бұл өмірде асқақтап, талай жанның жүрегінде жас қаққан, бірақ тағдыр тізгінін бір тартқанда патшаңда өткен қара жерді баспақтап. Кеше ғана дүрілдеген тойлар бар, бүгін үнсіз жылап тұрған ойлар бар. Бір үйінде сәби күлкі жаңғырса, бір үйінде қара жамылған жандар бар. Тәубеде сен тасып кетпе барыңа, ешкім мәңгі ие емес қой тағына. Бұл өмірдің сынағы көп бауырым, бәрімізде қонақ қана жалғанда. Намаз оқып ата анаңды сыйлағын, жеттің көрсең көз жасына қинамағын. Бір күн сен де есеп берер пендесің, жақсылық қып жүрегіңді былғамағын. Қара жерге кірген күні адамзат, бірге бармас жиған дүниеңді аңмансап. Тек артында қалар екен сауаптар, жүректерде жасағаның болып хат. Сондықтан да тәкаппар боп таспағын, бір аладан әрқашанда жасқанғын. Өмір деген көзді ашып жұмғандай, тәубе қылып өткен жақсы жас шағын. Түн ортасы, терезеден қарайды үнсіз ғана, жалғыз ана отыр екен жылап дара. Бір қолында сәбенің суреті бар, бір қолымен сүртеді екен жүзін жаңа. Қайран өмір кеше ғана балам деп еркелеткен, маңдайыңнан иіскеп күнге жеткен. Бүгін міне жат болып туған олы, телефонға телміріп тіл қатпастан кеткен. Қарағым-ай, мен сені 9 ай көтермедім бе, ақ сүтімді түн қатып төкпедім бе. Ауырып сен жылағанда таң атқанша, жаным күйіп қасыңнан кетпедім бе. Есіңде ме қадам басып құлағаның бала күнде, жүгіретін мен едім дара тілмен. Бір жерің ауырып қалса қорқып кетіп, күні бойы отырмайтын ана кімде. Енді міне күлкедің бе, өзгердің бе, балам менің бөттен болып барасың маған. Неге бүгін байлық қуып, жылтырақ өмір қуып, ұмыттың бақ жаулықты анаң сенің. Мен байлықты сұрамадым ешқашанда, бақыт тіледім тек балапаным сағанда. Бір ауыз жылы сөзің жететін еді, қартағанда медеу болып жанарымда. Кей аналар қарттар үйін паналайды, баласының мейірімін таба алмайды. Тірі жетім секілді күн кешеді, жүректерін сағыныш қанатады. Шіркін-ай, ана үшін бала әлі кішкентай ғой, қырыққа келсең дағың қолын шағым ғой. Сен ауырсаң жүрегі ауыратын, бұл дүниеде бір адам анаң ғана ғой. Талай ана көз жасын ішке жұтты, талай ана тағдырмен үнсіз шықты, бірақ бәрін кешіретін жүрек бар, ол ананың мейірімін ұрлығыты. Балам, егер бұл өмірде жол тапсаң, тасымағын тәкаппар быт мақтансаң, жұмақ деген аналардың табанын, соны ұмытпа, тірі кезде арқалан. Бір күні сенде әке боларсың бәлкім, сонда ұғарсың аналардың тартқан зарын. Сәбеңді құшақтаған бір түніңде, еске аларсың анаңның ақ жанары. Уақыт өтер, жастық кетер, қуатта бір сарқылар, бірақ ана жүрегінде өшпейді
жазылған хат секілді халқымдағы. Ақсақал өр мінезді нар тұлғалы, айтпақшы бір әңгіме бастан өткен. қойманың ашылғандай алтындары, тентіреп тау даланы ел кезіп кеткен, үркітті бір көңілді сезіктеткен. жасалып қолдан ашты қазағыма, еңсесін ел жұртымның езіп кеткен. тартқызып қара сиыр қара керді, асығып ауған елге жаяу ерді. бір күнде атта қоныс арман болып, жырақтап көз ұшында қала берді. секілді ауған аңдай арқалардан, аналар жаяу бала арқалаған. жерлеуге өлгендерді дерманы жоқ, тек қана беті жүзін қалқалаған. шаптырған тоқаттайын тезектетіп, қойған айыпы тағдырдың безектетіп. Бес бала бес жағынан шықырайды, сүйрейді әке шеше кезектесіп. талғауып сумен шөптің тамырларын, көріпті үлкен олжа табылғанын. кезіксе өлі тышқан етікке сап, ұмытқан асқазанның ауырғанын. Үліні басқар таудың қиясына, мың шақты жусаны мен миясына, құшақтап балаларын жылайды екен. қызығып қара торғай ұясына. аштыққа шыдай алмай балалар, бір өзімнің қажету бар арманы. көретін бар шығар деп күнім алда, бұл өмір тек үміттен жаралады. ұрпағың үмітіңді жалғайды анық, бір белгі одан басқа қалмайды анық. қозы көз жерге жету қиын боп тұр, төбелер кеткен сынды тауға айналып, қырылып кете ме деп балалары, бір күдік әке жанын жаралады. қарайды бесеуіне қайта қайта, еңбектің мойымаған қара нары. аязы аспа өмірдің қарымағын, арғыма қазба ақса барымаған. алтыннан артық болып бір үзімнен, ені елдің асқа жарымаған. қалмады бойда шама қозғаларға, жіберер қандай бір күш қозғап алға. жұмыр жер кетті мекен солқылдап бір, құшақтап бес баласын боздағанда, келе алмай бір шешімге бір байламға, егіліп ен далада жылайды ана. қаталдық па жоқ әлде мейірім ба, тіл қатты әйелінен қайлана. өмірдің өшіремде жанған бағын, ұрпағым аман бол деп армандадым. сояйық шүкі өкпені етін азы, құтқарып қалу керек қалғандарын. аспанның жай түскендей қасқағымда, ананың бұлыт ойнады аспанда. шырқырап өзінен жас ыршып шығып, төгілді таралан таудың тастарына. қанатым қағар үмітін байнаңғы, жасыл мұң жанарында құмға айналды. әкенің қалмағандай басқа амалы, қол салып кездігінен қайланды. үнініп жеткен еді таяғына, құдай ол жаман ақыр таяды ма. асайық бір бенескен кезігер жүріт, жығылды жалбарыны баяғына, жылжыды таспағаның жүрізіңмен, қолдасып қолтықтасып жүрізіңмен. ананы бір қорқыныш билеп кетті, туылар ары бір бала өрізіңмен. бір жолға әке байғұс аяп қалды, бір күдік жүрегінде аяқтанды, ел жұрты кезікпесін естіме. төбеге жаңағы айтқан таяп қалды. алдады бір үмітті бір арманды, теңселіп құдаяққа тұра алмады, жау шапсын ау астанса бір жөледі. қиын ғой өз қолынан түр алғаны, жалаңда беткір кезді көп байралған, тездікті көріп ана тоқтай қалған. шырылдатып шешіп байғұс жүгіреді, секілді көбенектей отты айналған. сарра.
Көктеп